Қайырлы кеш көрермен, Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі, студияда Армангүл Тоқтамұрат және сурдоудармада Самал Нұрым. Алдымен аңдатпа. Дүние жүзі тұрғындары азық-түлік тапшылығын сезініп отыр. Жаһандық азық-түлік тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін күш жұмылдыруымыз керек. Қытайда өтіп жатқан Азия форумында президент маңызды мәлімдемелер жасап, бірқатар ұсыныс айтты. Қостанай, Ақтөбе және Батыс Қазақстан облысында жағдай күрделі. Судың деңгейі көтеріліп, халық қауіпсіз жерге көшірілуде. Мектеп суға кетті, тұрғын үйлер суға кетті. Тасқынға қарсы күреске төтеншіліктермен бірге еріктілер де жұмылды. Ал зардап шеккен елге жер-жерден көмек келіп жатыр. Мардымсыз зейнетақыны көбейтіп алуға болады. Сот арқылы шешу керек деп, үш ай сотта болдық, екі есеге көбейттік. Зейнетақыны еселеудің жолы қандай? Ол үшін зейнеткерлер не істеу керек? Қайда жүгінген жөн? 4 миллиард теңге. Екі айда алаяқтар осынша ақшаны халықтан алдап алған. Полицейлер интернет алаяқтар Қазақстаннан тыс жерде болғандықтан жауапқа тартылмай отыр. Тағы бір жолдама. Қарағандылық спортшы Даниил Мұсабаев Парижде өтетін олимпиадаға лицензия алды. Енді үлкен дайындықты бастаймыз. Білікті бапкерлермен, психологтармен бірігіп жұмыс істейміз. Осылай ұлттық құрама қоржындағы жолдама саны 31-ге жетті. Енді ретімен әлемге әділдік пен ашықтық қағидаттарына негізделген жаңа әрі көп жақты сауда жүйесі керек. Қаржы жүйесінде тек таңдаулар ғана пайдаға кенелмей, барлық елге тең мүмкіндік берілуі тиіс. Қытайда өтіп жатқан Буау Азия форумында президент осындай мәлімдеме жасады. Мемлекет басшысы әділетсіз сауда кедергілерін жойып, цифрландыру арқылы ашықтыққа ұмтылуға үндеді. Сонымен қатар сары құрлық елдерін көлік транзит желісін дамытуға шақырды. Алыстан аса елдің өкілі қатысып жатқан Хайнань аралындағы форумнан әріптесім Шерхан Жамбулы жалғайды. Вау, Қытайдың ең оңтүстігіндегі Хайнань аралында орналасқан шағын елмекен теңіздің тұнық суы, тұмса табиғаты және жыл 12 ай шуақты күн райымен танымал курортты аймақ. Әдетте туристер келетін бұл жерге осы күндері саясаткерлер жиналып, жер жиһандағы маңызды мәселелерді талқыға салып жатыр. Буау Азия форумы бұл шығыстың Давосы, Азия аймағының ақылдасатын алаңына айналған. 29 ел мүше 2001 жылы құжаты бекіп, биыл 23-ші рет сары құрлықтың көшбасшыларын шақырып отыр. Форумдағы басты мейманның бірі Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Биылғы басқосудың ұраны Азия және әлем, ортақ сын-қатерлер, ортақ жауапкершілік, ал басымдық жасыл технологияға беріліп отыр. Тіпті жиын өтіп жатқан ғимараттар толықтай күн мен желден қуат алады. Қатысушылар да оған үлес қосып жатыр. Жиынға жер жүзінен 5000-нан аса адам арнайы келген. Ел басшылары, халықаралық ұйым төрағалары, ірі компания иелері мен сарапшылар, 1000-нан аса журналист ақпарат таратып жатыр. Президент алғашқылардың бірі болып мінберге шықты. Өз сөзін әлемдік экономикадағы негізгі түйткілден бастады. Ал елдер арасындағы сауда текетірестері жаһан экономикасын тежеп тұр. Ортақ мәміле жаңа жүйе керектігін айтты. Осы 10 жылдықтың ортасына қарай жаһандық жалпы ішкі өнімнің өсу қарқыны соңғы 30 жылда ең төменгі деңгейге түскені айқындала бастады. Протекционизм саясаты мен сауда дауларының ушығуы жаһандық жеткізу тізбегін бұзып, экономикалық өсімді теже Сондай-ақ, инвесторлардың сеніміне селке өтсірі. Жаһандық экономикаға дамудың жаңа парадигмасы керек екені анық. Ал Азия алға шығу үшін бірлескен әрекет керек дейді Қытай тарапы. Жаһандық дамудың жаңа кезеңінде біз әріптестік қарым-қатынас байланысын дамытуымыз қажет. Индустриалды революцияның жаңа тетіктеріне қол жеткізіп, экономикалық өсімге қарқын беру үшін күш біріктірген жөн. Иә, қазір Азия елдерінің қарқыны қатты. Дүниежүзілік сауданың 53% сары құрлыққа тиесілі. Әлемдегі ірі 30 қаланың 21-і Азия құрлығында орналасқан. 2030 жылға қарай орта таптың тұтыну көлемінің өсімі 30 триллион доллар болмақ. Болжам бойынша оның 1 триллион доллары ғана батыс экономикасына тиесілі. Осы факторлардың барлығы мұның Азия ренессансы екенін көрсетеді.
Әрине, құрлықтағы қуатты ел Қытай, Қазақстан шығыстағы көршімен сенімді серіктестік орнатқан. Жүк тасымалы 22%-ға артып 30 миллион тоннаға жетті. Қазақстан шығыс пен батыс арасындағы негізгі көпір. Қытайдан Еуропаға құрлық жолымен тасымалданатын жүктің 80%-ы Қазақстан аумағы арқылы өтеді. Бұл маңызды артықшылықты біз толыққанды пайдалануға тиіспіз. Қос елдің алыс-берісі былтыр 41 миллиард ақш долларынан асты. Бұны еселей түсуге әлі де мүмкіндік көп, дейді сарапшы. Жайылымдағы ірі қара болсын, қойдың еті болсын, олар өте жақсы алады бізден. Себебі экологиялық тұрғыдан біздің ет өте таза. Бидайға сұраныс ол елде өте көп. 30 миллион тоннаға дейін алады. Біз осы жағында өсіруіміз керек. Содан кейін мұнай химиясы өнімдерін шығаруға қол жеткізуіміз керек. Ал ол елден бізге жаңа технологиялар керек. Мемлекет басшысы әлем жұртын толғандырып отырған тағы бір маңызды мәселе азық-түлік тапшылығына көптің назарын аударды. Дүние жүзі тұрғындардың шамамен 1/3 бөлігі әлі де азық-түлік тапшылығын сезініп отыр. Орталық Азияда бидай өндіру бойынша жетекші ел саналатын Қазақстан өзінің ауыл шаруашылығы саласындағы әлеуетін жаһандық азық-түлік тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін пайдалануға ниетті. Сарапшылар жер жүзі үлкен ауылға айналып бара жатқанын айтады. Өйткені жаһандану жедел жүріп жатыр. Сауда-саттық, ғылыми-техникалық, саяси-мәдени байланыс тығыз. Әлем елдері бір-біріне тәуелді. Сын-қатерлерге бірлесіп қана төтеп беруге болады. Президенттің бұрынғы әріптесі Пан Ги Мун жаһандық жылынуды баяулату үшін жұдырықтай жұмылу керек дейді. 2023 жыл ең ыстық жыл болды. Бұл климаттық дағдарыстың қаншалықты жылдан болғанын көрсетеді. Қатты отыннан бас тартуға қатысты тарихи шешімге қол жеткізілді. 2030 жылға қарай елдер баламалы энергия үлесін арттыруға және энергия тиімділігін екі есеге көбейтуге міндетті. Бұл жақсы жаңалық, бірақ әлі де жеткіліксіз. Бізге климаттың өзгеруімен күресу үшін батыл әрекет қажет. Жаһандық экономиканың даму қарқыны жаңа технологиялар арқылы болмақ, әсіресе жасанды интеллект. Президент жаңа инновациялық IT жобаларды жүзеге асыру үшін Азияның алпауыт елдерімен бірлесуге әзір екенін айтты. Ал сөз соңында жиын қатысушыларын маусым айында өтетін Астана экономикалық форумына қатысуға шақырды. Шерхан Жамбылұлы, Жамболат Құбыдыбай, Қуаныш Қалымұлы, Президент Теле радио кешенінің көмегімен Қазақстан ұлттық арнасы Вауа. Мемлекет басшысы Біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы бас хатшысы Буао Азия форум төрағасы Пан Ги Мунмен кездесті. Қазақстан президенті форумға қатысуға шақырған үшін Пан Ги Мунға ризашылығын білдіріп, оның бас хатшы қызметін атқарған кезде әлемдік қауымдастыққа елеулі еңбек сіңірген атап өтті. Ал Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин шілде айында Қазақстанға мемлекеттік сапармен келеді. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың бүкіл қытайлық халық өкілдері жиналысы тұрақты комитетінің төрағасы Чао Лицзянмен кездесуінде белгілі болды. Я рад участию в работе форума Буао. Буао форумына қатысқаныма қуаныштымын. Бұл өте маңызды әрі қолдауға лайықты шара деп санаймын. Сондықтан мен арнайы келіп форумда сөз сөйлеуге шешім қабылдадым. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, төраға Си Цзиньпинге жылы лебізімді жолдағым келеді. Оның шілде айының басында Қазақстанға жасайтын мемлекеттік сапарын асыға күтеміз. Сонымен қатар мемлекет басшысы экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының бас хатшысы Матиас Корманмен кездесті. Қасым-Жомарт Тоқаев халықаралық ұйыммен ықпалдастық орнаған уақыттан бері Қазақстан бірқатар маңызды құжатқа қол қойғанын айтты. Матиас Корман ұйымның Азия елдерімен, соның ішінде Қазақстанмен жан-жақты қарым-қатынасты нығайтуға бейілді екенін растады. Қазақстанның өз саясатын біздің ұйым стандарттары мен озық тәжірибесіне сәйкестендіруге ниетті екені қуантады. Сіздің реформаларыңыздың бағдарламаларына көмектесу және қолдау көрсету үшін бар күш-жігерімізді жұмсауға дайынбыз. Біз бүгінде алдымызда тұрған көптеген мәселені шешу мақсатында жаһандық ынтымақтастық деңгейін көтеруге мүдделіміз. Бұдан бөлек мемлекет басшысы Шанхай ынтымақтастық ұйымының бас хатшысы Чянь Минмен кездесті. Әңгімелесу барысында халықаралық бірлестіктің жұмысын дамыту, одан әрі жетілдіру мәселелері қарастырылды. Президент ұйымның көп жақты диалогты нығайту, орнықты бейбітшілік пен дамуға ұмтылу атты Астанада өтетін алдағы саммитіне Қазақстан тарапы ерекше мән беретінін жеткізді. Ал Чянь Мин Шанхай ынтымақтастық ұйымының әлеуетін арттыруға Қазақстан елеулі үлес қосып отырғанын атап өтті.
Осы Боа Азия форумы директорлар кеңесінің төрағасы Пан Ги Мун ұлттық арна журналисіне сұхбат берді. Пан Ги Мунның айтуынша, Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың батыс пен шығыс арасында табысты диалог орнату ісінде сіңірген еңбегі ерек. Әрі осы тұрғыда Қазақстанның географиялық орналасуы да стратегиялық маңызға ие екенін айтты. Сондай-ақ Шанхай ынтымақтастық ұйымының бас хатшысы да арнамызға сұхбат беріп, ұйым жұмысына қатысты ақпаратымен бөлісті. Форумдағы өзге де маңызды ақпараттар, сұхбаттар, мемлекет басшысының мәлімдемесі мен жалпы Қытайға жасаған сапары жайлы жексенбі күні Ақорда арнайы жобасынан көре аласыздар. Мен Қазақстан президентімен осы жолы да кездескенімді зор мәртебе санаймын. Ол кісімен бірнеше жыл бұрын Оңтүстік Кореяға жасаған мемлекеттік сапары кезінде де кездескен едім. Арамызда жылышырай достық қарым-қатынас сақталғанына қуаныштымын. Осы жолы кездескенімде аймақтық қақтығыстарды шешудегі маңызды рөлін арттыра беруін сұрадым. Біз Шанхай ынтымақтастық ұйымын дамыту мәселесін талқыладық. Өздеріңіз білесіздер, Қазақстан бұл ұйымға төрағалық етіп отыр. Астанада оның саммитін сәтті өткізу үшін өз тарапымыздан және мүше мемлекеттер тарапынан күш саламыз деп ойлаймын. Сол жиын осы ұйымның даму жолындағы маңызды бір оқиғаға айналады деп сенем. Қостанай облысындағы Арқалық қаласы мен Амангелді және Жангелдин аудандарында төтенше жағдай жарияланды. Облыстың оңтүстігіндегі бұл елді мекендер бірнеше күннен бері қарғын судан зардап шегуде. Шамамен 450-ге жуық адам құтқарылды. Өңірге Қарағанды және Қызылорда облыстарынан құтқарушылар көмекке барды. Аймақтағы тілшіміз Дәуренбек Әбдібек толығырақ айтсын. Бұл Жангелдин ауданындағы Көлғамыс ауылы. 40 шақты үйі бар, 300-ге тарта адам тұратын елді мекенді түгел су басты. Ауылды айнала 15 шақырымға дейінгі аумақ телегей теңізге айналған. Су деңгейі тез көтерілген сонша адамдар қолдағы малды қауіпсіз жерге шығарып үлгермепті. Қазір басты мақсат адамдарды құтқару. Мектеп суға кетті, тұрғын үйлер суға кетті. Қазір бір 6-7 үй ғана тұр, кішкене қаржақ бітті. Бұл деңгей өте жоғары, өзен тасыған жоғары. Енді мынаның үстіне тасқын су келсе білмейміз не болатынын. Кішкентай балалар, әйелдерді сол эвакуация жасатып жатырмыз, жігіттер қалды. Торғай, Ақшығанақ, Шұбалаң, Ақкөл бағытындағы жолдарды су шайып, қатынас үзілді. Ал Амангелді ауданының орталығында 12 үйдің ауласы мен қора қопсысын су басты. Көршілес Үрпек ауылына да қауіп төніп тұр. Аудан орталығымен қатынас үзілген, ауыл судың қоршауында қалған. Ауылдың азаматтары түнгі кезекшілікте болды, су кіргізбей үйлеріне алып қалдық. Арқалық қаласында да қар суы жер үйлердің ауласына жайылып, ішіне де кіріп жатыр. Қалаға қарайтын Екідің және Қызыл Жұлдыз елді мекендері түгел тасқынның құрсауында қалды. Жарық сөнген, байланыс үзілген, қатынас тоқтаған. Екі ауылдың және тағы бірнеше малшық ұстауындағы тұрғындар тікұшақпен қауіпсіз жерге жеткізілді. Тасқынға қарсы күреске атқарушы органдар мен төтенше жағдай қызметінің барлық күштері жұмылдырылған. Облыс әкімі су басқан өңірлерді аралап тұрғындармен кездесті. Аймақ басшысының айтуынша, зардап шеккендердің бәріне мемлекет тарапынан көмек көрсетіледі. Арнайы құрылған комиссия бүгіннен бастап үйді-үйді аралап жағдаймен танысады. Барлық келген шығынды хаттап, құжат жүзінде көрсетіп, қағазға түсіреді. Мемлекет есебінен бәріңізге көмек көрсетіледі. Әзірге қанша елді мекенді су басып, қанша үйге зақым келгені, қанша мал шығын болғаны жайлы мәлімет жоқ. Мұның бәрі тасқынның беті қайтқасын есептеледі. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай облысы. Ал батыс Қазақстан облысында 432 тұрғын үйге су жайылды. Әсіресе Сырым және Қаратөбе аудандарында жағдай күрделі. Қарғын су ортасында қалған Аққозы ауылдық округі Қоржын ауылының 350 тұрғыны Қорғаныс министрлігінің екі тікұшағымен аудан орталығына жеткізілді. Ал Алматыдан шыққан 20 әскери қызметкер жарықсыз, жылусыз қалған Сырым ауданының Жымпиты, Бұлдырты, Өлеңті ауылдарына көмекке жетті. Өлеңті өзені арнасынан асып, әрі оған даладан келген еріген қар
су қосылып, ауылдарды электр станциясын су басты. Салдарынан 5 елді мекен жарықсыз, ұялы байланысыз қалды. Қазір апат орны қалпына келтіріліп жатыр. Су басқан үйлердің 265 тұрғыны аудан орталығындағы мектеп пен дене шынықтыру сауықтыру орталығына орналастырылды. Жалпы өңірде 663 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Орал қаласы мен Қаратөбе, Теректі, Сырым және Бөрлі аудандарында төтенше жағдай жарияланды. Қаратөбе ауданы Аққауыз ауылы дейін полностью суға кетіп қалды. Көптеген азаматтар халықты құтқарып жатыр. Біз енді осылай көмек беріп жатқанда көп көп рахмет айтамыз енді. Үлкен кісілер, сосын шектеулі азаматтар, азаматшалар келіп қалды. Сосын көптеген сәбилер келіп қалды. Былтырда болып еді, бейіл дейтін екі есе көп жағдайда халық қиналып жатыр. Ал Аманат партиясының облыстық филиалы апаттан зардап шеккен жерлестеріне көмек қолын созды. Партиялықтар бір күндік жалақысын аударып, гуманитарлық көмек жинады. Бірінші легі Қаратөбе ауданы орталығына жеткізілді. Таңнан бастап қаражат жиналып, қазіргі таңға 5 миллиондай қаражат жиналды. Кішкентай балдарымызға, үлкен ересек азаматтарымызға бәріне де жылы киім, резин, етіктер және мына бір газель бана айтып отқандай азық түлік кетіп жатыр. Ақтөбе облысының үш ауданында жергілікті деңгейдегі төтенше жағдай жарияланды. Қобда, Мұғалжар және Темірде жағдай қиын. Өңірде 16 елді мекенге қатынас жоқ, 130-дан астам үй суға кеткен. Ақмола облысында Қылшақты өзені арнасынан асып, Көкшетау қаласындағы 8 баспанамен 35 үйдің ауласына су кірді. 250-ге жуық тұрғын жедел түрде қауіпсіз жерге көшірілді. Апатты аймақтарда құтқару жұмыстары әлі де жүріп жатыр. Дегенмен төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше қазір қауіп сейілген. Мамандар арықтарды тазартып, жағалауды барынша нығайтуда. Бұл жұмыстарға 200 адам мен 80-ге жуық техника жұмылдырылған. Қазіргі таңда 80-ге жуық мотопомпамен суды сорып алып жатырмыз. Және көпірдің алдындағы мұзды жарып, оны шығарып, КамАЗ-ға артып алып кетіп жатырмыз. Солдың маңайынан су көпірдің астынан жақсы өтіп, қазіргі таманда судың деңгейі түсті. Елорда іргесіндегі Қоянды ауылында да су тасқынына қарсы жұмыстар үздіксіз жалғасып жатыр. Бүгін Астана мен Көкшетаудан 100-ден аса құтқарушы мен 35 бірлік техника көмекке келді. Жергілікті билік түн ортасында 4 үйдің ішін су басып кеткенін жеткізді. Алайда қазір жағдай тұрақталды деп отыр. 40 мыңнан аса тұрғыны бар ауылды судан тазартуға ауданның барлық күштік құрылымы жұмылдырылған. Біз қазір күшейтілген режимде жұмыс істеп жатырмыз. Еріген қардың суын шығаратын 40-тан аса құрылғы бар. Олар түнімен қосулы болады. Суға кету қауіп алдында тұрған үйлерді анықтау үшін көше-көшені аралап жүрміз. Әзірге ондай жоқ. Көбінің ауласында су толып қалған. Осыған дейін 100 мың текше метрге жуық еріген су тартылды. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға түгел көмек көрсетіледі. Елдегі жағдайды ескерген үкімет басшысы осылай деді. Бүгін солтүстік Қазақстан облысына барған Олжас Бектенов Петропавл су торабының жай-күйімен танысты. Нысан штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Алайда су торабы арқылы өтетін көпір апаттық жағдайда. Премьер-министр жауапты мекемелерге мәселені шешуді тапсырды. Петропавл су торабының сиымдылығы 24 миллион текше метр, қойма 86%-ға толды. Әзірге жағдай тұрақты. Су тасқыны болуы мүмкін 87 елді мекен бақылауға алынды. Жағдай күрделі, барлық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Зардап шеккен адамдарды көмек көрсетіледі. Көмексіз, үкіметтің көмегінсіз, назарынсыз ешкім қалмайды. Премьер-министр бірқатар өндіріс орындарын аралады. Биыл Киров атындағы зауыт электромобильдерді қуаттауға арналған қондырғылар өндірісін іске қосты. Премьер-министр импорттық тауарды азайтып, отандық өнімді қолдау үшін тиісті органдарға тапсырма берді. Тұрмыстық техника өндірісінде пайдаланатын баспа қалыптарын да біз шығаратын боламыз. Бір ғасырға жуық тарихы бар кәсіпорын мұнай-газ және теміржол саласына арналған қондырғылармен күрделі электрондық техника шығарады. Зауыт мақтанышына айналған өнімдердің тағы бірі пилотсыз ұшатын аппараттарға қарсы қондырған жүйе дрондарды анықтап, сигналдар арқылы оны істен шығара алады. Мамандардың айтуынша, отандық өнім шетелдік баламаларынан кем түспейді. Стратегиялық нысанның бірі жылу электр орталығы. Мұндағы қондырғылардың 27, электр желілерінің 97% тозған. Қазір жаңғырту жұмыстары жүріп жатыр. Олжас Бектенов ауыл шаруашылығы нысандарын аралап көрді. Былтыр 6000 тоннадан астам өнім шығарған Қызылжар сүт фирмасы өнім көлемін арттыра түспек. 78 адам жұмыспен қамтылған. Соңғы 5 жылда солтүстік Қазақстанда 28 сүт фирмасы ашылды.
Елмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, солтүстік Қазақстан. Алматыда дауылды ескерту жарияланды. Кешке қарай шаһарды шаңды боран басып, арты нөсер жауынға ұласты. Дауыл бастала салысымен қалада көлік кептелісі болып, кешкі 6 шамасында оның деңгейі 10 балға жетті. Өйткені жол көрінбей қалды. Желдің күштілігі сонша кейбір ғимарат жер сілкінісі болғандай теңселген. Кейбір ауданда жарық өшті, қазір ақау жөнделіп жатыр. Ауа райының қолайсығына байланысты қаланың төтенше жағдайлар департаменті мен азаматтық күшті құрылымдар жұмылдырылып, арнайы әрекет ету тобы құрылды. Әзірге 112 нөміріне ешкім қоңырау шалмаған, зардап шеккендер жоқ, ал әуежайдың баспасөз қызметі рейстер кешіктіріліп жатқан хабарлады. Барлық қызметтер күшейтілген режимде жұмыс істеуге көшті. Үш айдың ішінде 300-ге жуық азамат өзінің атында кредит бар екенін білмеген. Бөтен біреудің сыртынан несе рәсімдейтіндердің жолын кесуде қиын. Мұны жәбірленушілерден бөлек ішкі істер министрлігі де банк тарапы да растап отыр. Сонда алданған азаматтар қайтпек? Әкелердің әрекеті дәлелденбесе қарызды кім төлейді? Алаяқтардың жолын кесудің қандай механизм бар? Әйгерім Ердәулет баяндасын. Былтыр Ақтөбелік Болат Хайролла ауылының сыртынан бәзбіреулер 3 миллион 700 мың теңге онлайн несие рәсімдеген. Әккілер ұлттық банктың атын жамылып, алаяқтар атыңыздан кредит алмақшы деп хабарласқан. Біздің айтқанымызды бұлжытпай орындасаңыз, оларға бірге тосқауыл қоямыз деп сендірген. Осылайша барлық деректерін өз аузынан біліп, телефонына келген кодқа дейін айтқызған. Артынша алаяқтар екеніне көз жетіп, сан соғып қалған азамат дереу полицияға жүгінген. Содан бері әлгі әккілер табылмаған, ал банк қарызды кешіктір мей төлеуін талап еткен. Алаяқтарға жол ашып беріп отқан сияқты да енді банкі. Болмаса енді қалай сыбайлас деп қалай айтпайсың? Жаңа ақша өскеменнен банкоматтан шешілген дейді. Оның жаңағы несі де бар, сүгіреттері де бар, жаңа терген кезде шықты. Кескіні адамның несі белгісіз кім екенін, бет перде киіп, көздір киіп деген сияқты енді өзінің жаңа кескінін жасырып алып кетіп отыр ғой. Екі рет сот процесі болды. Екеуінде де жеңіліп қалып отырмыз. Бір қызығы, бұған дейін банкке қарыз ақша сұрап барған азаматқа қаржы институты кредит бермепті. Ал банк клиенттің мәселесін шешуге қауқарсызбыз нүктесін сотқана қояды деп отыр. Клиент алаяқтардың ықпалымен шотындағы жеке деректерді берген және жасалған барлық операция клиенттің нөміріне жіберіліп, SMS кодтармен расталған деп есептейміз. Біз алаяқтар жасаған операцияларды даулауға тырысамыз, бірақ олар жеңіспен аяқтала бермейді. Себебі барлық жеке деректі клиенттің өзі берген болып шығады. Болат Жаманқұл секілді жеке деректерін беріп қойғандар берешекті төлеуге мәжбүр. Тіпті Ішкі істер министрлігі мұндай қылмысты ашу тым қиын екенін мойындап отыр. Небәрі 3 айдың ішінде арыз жазғандар саны 300-ге жеткен. Құзырлар банкоматтан ақша шешіп беретіндерді ұстау қиынға соқпайды, бірақ оларды жұмсап отырғандардың ісін әшкерелеу оңай шаруа емес дейді. Бізде жаңа ұйымдастырып отырған осы қылмысты жасап отырған азаматтарға жету кішкене уақыт алып отыр. Бірде бір қылмыс ашылмай қалды деп айта алмаймын. Біз былтырдың өзінде де осы Украинадан жасалған 40 азамат ұсталынды. Ал заңгер Ғабит Өмірбек алаяқтықтың бұл түрін заң бойынша жәбірленуші ретінде банкті тану арқылы тоқтатуға болады дейді. Ал алданғандар керісінше куәгер болу шарт екенін алға тартады. Банктің өзінің дұрыс емес іс-әрекеттерінен бұндай жағдай орын алады. Кейбір азаматтар офлайн өзінде айлап жылдап 1 миллион 2 миллион несие рәсімдей алмай басы қатып жүреді, а бұлар бір мезетте 10 миллион 12 миллион 14 миллион 2-3 банктен рәсімдеп жібереді. Демек бұл жерде сұрақ туындайды. Банктың қызметкерлерінің өзі сыбайлас емес пе деген. Егер де шынымен де банктің өзі жәбірленуші болып танылып, өздері кетірілген залалды страховой суммалармен өндіретін болса, банктің өзінің қоры жабатын болса, онда банктің қызметкерлері өзінің ішкі қауіпсіздігі күшейтіліп, алдағы уақытта онлайн несие рәсімделмейтін болады. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі де банк арқылы ақша шығарудың түрі көп. Олардың тұзағына түсіп қалмау тек өзіңізге байланысты екенін ескертеді. Мысалы, сізге банктен хабарласып тұрып, жеке ақпаратыңызды сұрап жатса, онда сіз
tutkanı koyup özünüz sol bankke xabarlasıp barlıq aqparatı qaytadan tekserip alularınız kajet. En birinci kaupsizlik ol sizin özünüzge jäne de keyin osı quzurlu organdarga baylansız dep aytqımız keledi. İşçi Ser Ministerliği de zanga özgürsüzler kerek ekenin aytat. Al zanger Ghabit Ömürbek banklerde jäbirlenüşü dep tanu üşin Ulttık Bank, İşçi Ser men Cifrlıq Damu Ministerlikleri birleşip bir gana kujat äzirlese jetkilikti deydi. Eger Merdaulet, Ержан Жаңбырбай, Ulttık Arna, Almaty. Зейнетақыны қайта есептеп, мөлшерін артыруға болады. Заңгерлердің айтуынша, көптеген азамат еңбек өтілін дәлелдей алмағандықтан мардымсыз зейнетақы алып жүр. Алайда оны қайта санатып, көбейтіп алу әбден мүмкін дейді. Ол үшін не істеу керек және қандай жағдайда зейнетақыны еселеп алуға болады? Тілшіміз айтсын. Өскемен қаласының тұрғыны Қуаныш Кариповтың зейнетке шыққанына жарты жыл болған. Зейнеткердің айтуынша, ол 90-шы жылдары бір мекемеде 6 жылға жуық уақыт жұмыс істеген. Зейнет жасына жеткенде сол еңбегін дәлелдейтін құжаты дұрыс болмай шығыпты. Сөйтіп, алғашында зейнетақысы мардымсыз болған. Алайда 3 ай сергелденге салынып, оны 2 есеге көбейтіп алған. Расчет жасап, документтерді тексеріп, архивке апару үшін Bırak ben Akbulak ağında, Akbulak degen kooperatifte 5 yıl jumıs istegen, 5 yıl 8 ay. Sot arqılı şeşu kerek dep 3 ay sotta bolduk. 2 esege köbeytildi. Осы бағытта қызмет көрсететін заңгер Меруерт Әдеп қызының айтуынша, елімізде бейнетінің зейнетін көре алмай жүрген қария көп. Өткені көбінің белгілі бір кезеңде жұмыс істеген растайтын құжаттары жоғалған, немесе кітапшаларында қателіктер бар. Сондықтан еңбек өтілдері дұрыс көрсетілмейді. Сәйкесінше, зейнетақы да аз шығады. Алайда қайта есептетіп, ынтымақтық және базалық зейнетақы мөлшерін өсіруге болады дейді заңгер. Ондай жағдай өте көп, себебі кейбіреулер ойлайды, менде трудовая книжкасы жоғалған адамдар бар, иә, немесе военный билеті жоғалған адамдар бар. Барлық ойлайды, менде трудовая книжкамда стаж көп, мен максималды пенсия аламын деп, ол қателік, себебі архивтік құжаттар болмай қалуы мүмкін. Сол үшін ертерек дайындалу керек. Архивтік справканы ерте алып қою керек. Еңбек министрлігінің дерегінше мұндай жағдайлар расымен болып тұрады. Зейнетақыны қайта есептету үшін еңбек кітапшасын, ал онда мәлімет болмаған жағдайда мемлекеттік және ведомстволық мұрағаттардың анықтамалары мен соттың шешімін жауапты органға тапсыру керек дейді еңбек министрі Светлана Жақыпова. Негізі ол жаңағы енді государственная корпорация дейміз ғой, сол жерге барып өзі жүктейін, арызын беріп. Сол жерден қайтадан есептеп береді. Негізі анықтаманы сіз 14-14 телефон арқылы аласыз. Және де жаңағы госкорпорация деп отырмыз сол жерде. Бірақ бұл кез келген зейнетақыны қайта есептеп көбейтуге болады деген сөз емес. Ол зейнетке шығарда тапсырылатын құжаттардың бірінде кілтипан болған жағдайда ғана қарастырылады. Айта кетейік, жыл басынан бері ынтымақты зейнетақы көлемі азаматтың жасына және еңбек сіңірген жылдарына қарай 9%-ға, ал базалық түрі 7%-ға өскен. Динара Жарқынбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Өзгеде ақпарат, Алтын Емел мемлекеттік ұлттық табиғи паркі ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұралар тізіміне енгелі танымалдылығы артып, туристер көп баратын аймаққа айналды. Парктің жануарлар дүниесі молайып, қар барысының тұрақты мекені ретінде де көпшілікке мәлім бола бастады. Өңірдегі тілшіміз Қуаныш Қанатұлы ұлттық парктің тыныс тіршілігін көріп қайтты. Айғайғым, Алтын Емел ұлттық паркіндегі халықтың ең көп келетін жері. Екі таудың ортасында бұл құмның қалай пайда болғаны әлі күнге дейін белгісіз, бірақ белгісі бұл құмды шоқтықтың ұзындығы 3 шақырым, ал биіктігі 150 метр. Ең жоғары нүктесіне жету үшін шамамен 1-1,5 шақырым жолды жоғары қарай жүріп өту керек. Қатты жел соқса, мұндағы құм сырғып, ұшақтың гүрілі сияқты дыбыс шығарады. Сондықтан да бұл жер айғай құм аталып кеткен. Құмды тауды көруге туристер биыл да көп келіп жатыр. Әсіресе еуропалықтардың қарасы қалың. Мұндай ерекше құм басқа жерде тіпті біздің елімізде де жоқ. Ең алдымен әрине ерекше дыбыс шығаратын құбылысына таң қаласың. Одан кейін керемет табиғаты мен жануарлар дүниесінде атап өткің келеді. Бұл біздің Қазақстанға алғаш сапарымыз. Тобымызда 40-тан астам адам бар. Өткен жылы Алтын Емелге 15 мыңдай турист саяхаттап келген. Биылдың өзінде тұмса табиғатпен аң құсты тамашалауға келгендер саны мыңнан асып отыр. Много лет пытались сюда приехать.
Алматыда тұрсақта мына жерге аяғымыз енді жетті. Жұмыс үй шаруасы деп жүре беріппіз. Енді міне зейнетке шығып ел аралап жүрміз. Жетісудың табиғаты керемет қой. Тау да бар, өзен де бар, орман да бар, сайын дала жазығы да бар. Көлде бар, шөлде бар. Табиғи және тарихи жәдігерлерге бай парк кейінгі жылдары қар барысының тұрақты мекеніне айналды. Соңғы санақ бойынша 6000 аумағында 17 ілбістің жүргені анықталды. Солардың жетеуінің мойнында GPS трекер орнатылған қарғыбау бар. Мысық тұқымдастардың қозғалысын мамандар жер серігі арқылы бақылап келеді. Бір қар барысымыз жаңа Қытайға барып, Қытайдан қайтып, жаңа неге Жоңғар Алатауына барып, сол жерде мекендеп жүр. Негізгі қорегі тәуешке болып табылады да, тәуешке, кекілік солардың көп болғандықтан осы жерге бізді мекендеп ұлттық паркте тығыз орналасқан. Дәл осында ерекше қорғалатын аймақта табиғат та тарих та қаз қалпында, аңқұсқа да қауіп жоқ. Президент ұлттық құрылтайда рухани жәдігерлерді сақтап қалуда халықаралық ұйымдардың тізіміне енгізу сияқты барлық тетіктерді қарастыруды тапсырған болатын. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Атырауда өткен 3-ші ұлттық құрылтайда мемлекеттік елтаңбаны өзгерту туралы ұсыныс айтқан болатын. Сонымен Қазақстанның жаңартылған мемлекеттік елтаңбасы қандай болу керек? Ел тұрғындарының пікіріне құлақ түрсек. Көгілдір фонда, сосын алтынмен жалатқандай болу керек, енді үйткені немен жалаумен бірге олай сәйкестендіру керек. Қазақилы элементтер болуға тиіс деп ойлаймын. Біздің ұлтымызға, қазақилығымызға жақын болатын дизайн да болса өте күшті болушы еді. Ол біздің болашақ ұрпағымыз үшін да өте маңызды деп ойлаймын. Иә, әрине ол құндылығымызды білдіру керек, біздің қазақ елі екенін білдіру керек. Яғни осы елтаңбаға қарағанда болашақтағы елтаңба әлдеқайда жақсырақ болу керек. Енді мен өзгергенін жақсы көремін, мына төбесіндегі жұлдыз, бес жұлдыз. Ол баяғы кеңес үкіметіндегі заманды еске алатын сияқты. Біз оның орнында мен басқа біздің көзің ұлттық аргументті қалыптастыратын бір символикалық белгі болғанын жақсы көремін. Егер жақсы жаққа өзгерсе мен қолдаймын. Жалпы қазақтың рухын көтеретін болса, намысын көтеретін, жігерін көтеретін болса, ол өте керемет нәрсе. Хабарымыздың соңында спорт ақпараты. Қарағандылық спортшы Даниил Мұсабаев Парижде өтетін олимпиадаға жолдама алды. Бұл Қазақстан ұлттық құрамасының батуттағы гимнастика бойынша алған алғашқы лицензиясы. Енді үлкен дайындықты бастаймыз. Білікті бапкерлерімен, психологтарымен бірігіп жұмыс істейміз. Жақында Азия чемпионаты. Содан соң Парижге дайындық басталады. Негізгі жаттығулар Алматыда өтеді. Оған арнайы жоспар құрылуда. Қазір олимпиада деңгейінде сұралатын күрделі әдістерді таза орындауға дағдыланамыз. Бүгінге келіп түскен ақпарат легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман болайық.